Слова. Хорошо. Хорошо. Посмотрим, чем все закончится. Эй, вы! Взять мастера! Неплохой трюк. Я туда не вернусь. Өзім шешемін. Как же? Разберешься. Твои предшественники были воспитаннее. Жігіттер, қазір бір минут. Алло, дама. А, сол ютубқа видео түсіреміз деп. Иә, сол 90 подписчик үшін жам пида ғой. Мама, қазір қол тимей жатыр еді, қазір пуля ұшып келе жатыр, аха, сосын хабарласамын. Давайте. Ей, жігіттер, айып етпеңдерші. Давайте басынан кеттік, басынан түсіреміз. Кеттік. Audio Jungle. Ассалаумағалейкум, сіздермен Бәке Басеке. Асеке, қазір біз бастаймыз деймін ғой. Сол кезде камераны қолыммен бүйтіп жүремін, сол кезде камераны жоғары апарып жүрсең, жынды болады. Переход қой, иә? Иә, переход. Күшті переход қой. Давай. Біз бастаймыз. Жынды кеткен шығар, иә? Иә. Таиланд елі жаңа жылдан бастап супермаркет желілерінде тегін берілетін бір рет қолдануға жарамды пакеттерді пайдалануға тыйым салды. Бұл бастаманың басты мақсаты 21 жылдан бастап пакеттерді қолданыстан шығару. Осылайша мемлекет әлемдік теңізге түсетін қоқыстардың көлемін азайтпақшы. Ей, мен Таиландқа кеттім. Неге? Байимыз, байимыз, ей, миллион, миллион табамыз. Көрсетемін, жүр. Пакет аламыз, пакет, ей, новый пакет. Тамаша, тамаша жаңалық. Бірақ бұл заңды біздің Қазақстанда қабылдаса, қалай болады екен? Е, той керемет өтті, тамаша. Не ғой? Пакет бар ма, пакет? Сарқыт алып кетейін. Пакетке запрет қой. Запрет. Айналайын қарағым. Папа, келдіңіз бе? Тойдан не алып келдіңіз? Ақасың қос иықтап. Ха, пакеттің бәріне запрет жасап жатыр. Бірақ мынаның қолындағы не? Лейс қой. Реклама қалай кетті? Негізі өте жақсы нәрсе. Осының арқасында Таиланд тазалық жағынан 6 орыннан 10 орынға түсті. Бірақ былай ойлаймын, әр адам өз басынан бастау керек. Асеке, не ғой, мынаны мусорға тастай салшы. Е, өзің таста, мә. Ей, не болды соншама, тастасайшы. Е, өткенде мен тастадым ба? Мә, енді сен таста. Е, қала берсеңші. Мы бухаем ща, мы бухаем ща. Утром в обед. Мүмкін, менікі шығар. Давай, кім мықты, соныкі. Че там, жігіттер? Не істеп жатсыңдар? Айналайын қарағым. Мы бухаем ща, мы бухаем ща. Утром в обед. Бәке, Ау. соңғы жаңалық естідің ба? Қандай жаңалық? Е, Нұрлан Қойынбаевтың киносы топ жарып жатыр ғой кәдімгідей. Жаңа киносы ма? Иә, жаңа киносы топ жарып жатыр ғой. Прям прикинь. Ей, қой, ондайға сенбеймін. Ей, анау Қазақстандағы кассовый кино атанды ғой ол. Анау Голливудтағы «Мститель» деген бар ғой, «Мстители. Финал» Иә, деген. иә. Вот содан озып кетті ғой, прикинь, топ, топ қой, Ей, прикинь. қой, ондайға сенбеймін. Егер сондай болатын болса, мынау саусағымды кесіп берейін. Е, ондай болатын болса, Нұрекең үйінде не істеп жатыр екен? Нұреке, жынды бизнес план бар. Таиландқа кеттік, пакет сатамыз, пакет. Негізі сен өз ісіңді қатты жақсы көрсең, осындай нәтижеге жетесің. Өйткені жалпы жұмысыңа беріліп жұмыс істемесең, ол жетістікке жетпейсің. Достар, міне, сіздермен болған өз істерін қатты жақсы көретін Общий Тима Шоу. Келесі апта жолыққанша. Лайк бас, достарыңа бөліс, бүй, сүй. Сөйтіп жүресің, сөйтіп жүресің. Потанцуй, потанцуй, потанцуй.